Шығыс Қазақстан облысында Астананың мәдени күндері өтіп жатыр. Астаналық әртістер гастрольдік сапармен аймақтар алып бүгін облыс орталығына жетті. Екі күн қатарынан өскемендіктер мен қала қонақтары облыстық өнер музейінде ақ тілекпен Астана атты көрмені тамашалайды. Кешке облыстық драма театры сахнасында Мұхтар Әуезовтің Абай трагедиясы мен ақын Ұлықбек Естәулеттің Зере драмасы қойылады. Ал 20 шілде күні сағат 19:00-де елордалық өнер ұжымдары Ертіс концерт залын Астанадан ақ тілек гала концерті көпшілікке назарына ұсынылады. Біз Қалеке театры Зере және Абай спектакльдерін алып келдік. Зере спектаклін өздеріңіздің жерлестеріңіз Ұлықбек Естәулетов ағамыз жазған пьесаны. Бұл оқысының алғашқы драматургиялық жұмысы. Зере спектаклінде басты рөлді сомдайтын Қазақстанның халық әртісі Гүлжан Аспетова апамыз. Бұл спектакльді бұлтырғана экспо кезінде шығарған болатымыз, мінекей бұйыл осы өздеріңізге жол тартып отыр.